енді кешегі сұхбатымызды жалғастырайық. Әрі қарай. Жалпы сіздің өзіңіздің енді бұл сізбенен сұхбаттасының айрын ерекшелігі. Қазір енді мұна Айбола сияқты жалпы қазақта көп қой енді білімді ізден жүрген, зерттеп жүргендер. Бірақ ол ата жолының зерттеуісін ата жол деген енді кезінде әуле бабаларымыздың еткен еңбегіменен меңгерген ілімменен қалыптасқан үлкен жоғары дәрежедегі яғни айтқанда біздің ата дәстүріміздің сопылық дәрежедегі әдет құрып салтымыз ғой. Онда жан ғылымы яғни Шәкәрім баб аталарымыз Абай аталарымыздың кезінде сол халде өмір сүріп сондай құндылық қалған. Бірақ біз онда ол деңгейде біз енді түсіне алмаймыз, қазір онан ажырап кеткеніміз. Біз ана негізі білімді ақылға алдық. Білімді ақылға алдық та сосын сол алған білімімізбенен оның ішіндегі қарсылық жеңу керек болған, қарама қарсы ілім болу керек, осылардың бәрін біз жоғалтып алдық та енді қазір мына жастарымыздың иман болып жастарымыздың ақыл айтып бәрі біздер осы діннің некенін түсіндіріп қан жалпы әлемдегі бүкіл болып жатқан саяси дағдарыстардың бәрі айналып келгенде соның кілті қазақ халқында тұр көлі. Яғни ол адамдықтың жоғалуы. Адамдық дегенді біз адамдықты қалыпсыз, адамдық неден тұрады? Жалпы бүкіл әлем адамдыққа байланысты жаратылып, сонымен болып байланысты қозғалып тұратын біз жаңа ұмыт кеткеніміз. Енді сіз оны айтып отырсыз, сіз енді қазір сізде енді сол қазіргі көп қоғамда осы білімді қызмет істеп жүрген өздеріңмен енді осымен кеттімін, ұлтшылмын дейтін, халықты қалайда әйтеуір түзеу керек дейтін сол топтан шықтыңыз ғой. Сол топтың өкілісіз айналып кеткенде. Ол болғанда да ең төменгі төп жалпы елге қызмет жасаған, сондай бір атақ дәрежені меңгерген, сондай ортадан келдіңіз. Сонда орта келдіңізде бірақ енді қазір сізде енді не бар? Хал бар. Ол хал қаяқтан пайда болды? Неге соның өзің бәрін сіз сатылып меңгеріп келе жатсыз бірде бірде. Бірақ сіздің салыстырмалы түрде ғой. Сіздің қазіргі осы жердегі халдық деңгейіңіз, анау тарихатта жүрген мен соқым, пәлен жыл намаз оқым деген, немесе мына мен шейх болдым, мен керемет болдым деп, осы біздің осы дін басқармасын басқарып отқан дардан сіздің халдық деңгейіңіз жоғары. Бірақ онан сіздің бұрындан мына ілімнің білімнің жоғары емес, өйткені олар ізденісте, олар енді бүкіл әлемнің барлық білімін жинап жатыр, әртүрлі солардан ізденіп жатыр. Ол жағынан сіз төменсіз, ал халдік тұрғыда, егер жанның тұрғысында сіз жоғары шықтыңыз. Яғни сіз сол жан арқылы мына әлемнің осы жаратылыста құпия сырларды көре бастадыңыз. Соның бірі енді өзіңіз өткенде осы мына зікірде айттыңыз ғой, соны сол ақпарат айтып кетсеңіз. Енді соңғы көргенім мені таңғалдырғаны, мысалы зікірде маған жерді көрсетті кішкентай жерден сызықтық өзіңіз айтқан бейнесі қаралық қуаттың сызықты бейнесін көрсетті. Сызықтық болғанда мына егер жерді түзу деп алсақ дөңгелек қой, сонда сәл қиғаш және жұған болды. Енді ондан ұққаным ол жерде қуаты өте күшті, қара қуаттықтың, бірақ та жерден жұмыс істейтін алаңы жерден сәл төмен деңгейі, жерден сәл ғана жоғары, одан көпке шыға алмайды. Одан кейін жоғарыда маған ақ қуаттың сызықтық бейнесін көрсетті, төрт жаққа тарайды екен. Сонда крест сияқты болып көрініп тұр ғой. Бұрын мен ойлайтын аталарымызда кейбір бейнелерінде суреттерде көрінеді ғой крестік. Крест қайдан келді деп ойлайтын, мүмкін осыны олар біздің аталарымызда көрген ғой осыны. Төрт жаққа тарайды екен және ол ақ қуатты бүгіт болатын ештеңе жоқ екен. Кез келген тығыздықтан өтіп кетеді. Ал мына қаралық жуан аққа қарағанда жерде ол өте күшті екен. Бірақ та ақ пен кескенді жай көрсетті, ана шыдап бере алмайды екен. Бітшіп болады екен.
Соған таңдадым, міне. Міне, көрдіңіз ба, мен енді мына неге көрсетіп кетейін, мына қарап тұрсаң, сіздің көргеніңіз мінекей мынау. Мынау тегістік, мынау тұрған, мынау осына қарақуат. Қарақуат, иә. Қарақуат. Қарақуат. Мынау, иә, қарақуат. Иә, мынау ақуат. Енді бүкіл әлем, әлем мінекей осында тұр, міне. Крес деген сөз ғой. Иә. Крес мына ақуат, та осы мына. Бәрі мен крес қойдым деп орнына орыстардың креске тануының өзі осы мұнда тұр бұл. Креске тану деген сен күнәкәр адамдарды креске тану деген сол аққуатқа тану. Аққуаттың сипатын өн. Енді қараңыз, сіз енді осы нәрсені көріп отырсыз, бұны енді сіз мысалы сіздің бұрынғы мамандығыңыз физикамен де қатысы жоқ. Бұндай енді кванттық тұрғыдағы ұғымдарда онымен қасы жоқ, сіздің қызметіңіз деңізде оны тіптен ұмытып қалдыңыз бала кезінің оқыған физиканы. Мектепте қалай оқығаныңызды қайдам кімде. Бірақ ел сізге беріп отыр. Егер де осыны зерттеп жүрген бір орыстың немесе мына әлемдегі еуропалықтарынан беретін болса, бұлар бұдан нобельдық бір нені шығарар еді есепменен. Оның бәрін түсінді, өйткені олардың барлық түсінігі тұрып, бірақ қазақ халқына бұны біз қазақ халқының біз бұны қазір қаламызды көз ұмытып кетеді да міне. Көрдің бе, мынау тұрған осының бәрі мұның есебі бар, жүйесі бар, мынау тұрған мінекей енді жер дейді тегістік. Сонда мынау соған осындай мінекей немен қарауат пайда болады да, бірақ ол белгілігі бір кедергілермен мына аққуатпенен кездеседі. Ақ кесетте сынады соны, аққуаттан. Соны көрсетті маған кездескені. Шыдап бере алмайды екен. Шыдап бере алмайды. Шыдап бере алмайды. Сол кезде мынандай нәрсе пайда болады мінекей. Мына сіздің пирамида деген бәрі мінекей. Осы жаратылды осыдан ғой. Мынау тұрған міне сына. Біздің қазіргі кер жазба деп келісіп отырмыз ғой. Ол негізі осы сынадан пайда болған. Яғни бұрышпенен сонымен пайда болып, біз соғасының бәрі осы аққуат пен қарақуаттардың барлық несін мәндерінің бәрі осы қазір біздің таңбамызда тұр, ол тастағы таңба белгіленді. Енді мынау деген қарап отырсаң, адамның мына жыныстық белгілесіндегі белгілер. Мына бұны енді бұл кейін қарай әйелдерде бұл теріс болып былай болып тұрады. Мына теріс болып былай болып тұрады, көрдіңіз ба? Бірақ мына несі жоқ, кездесу орны. Осылай міне әйелдер, мынау жыныстық белгісінде осы тұр. Осы адам денесінде осындай белгілер бар. Енді еркектерде ол енді ана бұл мына өзі мына қуат мүшеде белгіленген мінекей. Осының мүмкіндігінде біз осыдан міне күнәден жаратылды деген соң осы сынған қуаттардан пайда боламыз күнә дегеннің өзі. Қарап отырсаң енді мен мұны әрі қарай тарқата беремін да, бұл енді маған өйткені бұның бәрі көрсеткен менің бір бұл жерде айтайын деп отырғаным, көрдіңіз ба, сізге осы ғылымның кілті бұл беріп отқан. Яғни маған кезінде мың сарайдың есігін ашасың деген, яғни сол сарайдың ар жағындағы сол мың сарайдың әркімнің өзінің зерттейтін, өзінің әр сарайдың ішінде дүниені алатын болады. Сол мың сарайдың біріне сіз енді сол маңдай көзімен жалғанып тұрсыз енді. Енді маңдай көз деген өзі қарап отырсаң мынандай үш бұрыштан тұрады мінекей. Мынандай үш бұрыш мінекей. Бұл маңдай көз. Мынау мінекей, мына тұрған екі, мынау шекенің екі белгісі, қайнығырата белгісі, мынау маңдайдағы белгі. Сол өсу керек. Ол бірте-бірте көріңіз ба, мына жерде индиялықтар, мына жерге не айтатын, ол нүкте қоятын, сол басы мінекей, қарадан басталады, сосын қызарады, сөйтіп бір көтереді, мына қызылға ауысады, сөйтіп сарыға, сосын барып көтеріледі төбе қарай. Төбе көтеріп, мына үш бұрыштың мына белгісі мынау көтереді. Міне мынандай есік ашу деген сөз маңдай көз ғой. Яғни сіздің мына осының шамасы артқан сайын сіздің де сол маңды зікірде көру қабілетіңіз асыла береді. Ал қазіргі көп біздің зікірді бастаған кездегі мұндайдың бәрі мінекей мынау маңдай мінекей мына бір тұзық мінекей. Мына бір тұзықта міне жерде болып тұр мінекей. Мына қарада мынау тұр. Ол немен байланысты? Ол мынау тұрған мұрынмен байланысты міне, көрдің ба? Айналып келгенде жаңағы қарап қуатқан мұрын, иіс сезу, дәм сезу мінекей. Осылардың бәрі мына сызықтық белгілермен байланысты. Қазіргі енді сіздің бұл дәрежеге жеткеніңіз бұл не бұны көріп отқан? Бұл аянның ең мына биік дәрежесінің бір сатысына шықтыңыз. Аянның өзі аян дейді ғой, біз түсті несін көреміз? Қазақ халқында жалпы Құранда айтқан кітап берілгендер деген.
кітап берілгендер, олар сол берілген кітапты мұнайып, мұнданы бүлдірді деген де, яғни бұзылды, жолдан тайды деген, сол кітап берілген ол түс көретін халықтар. Қазақ халқы басынан біз түс көруге жаратыламыз. Көріңіз бе? Сіз кітап бергеніңіз осын дәлін келіп тұр белгісі. Яғни сіздің әулетіңізде, тұқыңызда әулі әмбилер болған, мына кітап болған, сол кітап ашылып жатыр. Сол кітапқа сіз жалғанып жатырсыз. Кітап деген сол айын, маңдай көз. Маңдай көз арқылы сіз сол кітаптарға жалғанып жатырсыз. Енді оның ар жағында қандай құпия тұр, қандай жаңағы беретін деректер тұр. Оның бәрі тұрған енді адамзаттың қазіргі әлемнің таба алмай отырған осы құпия сол арқылы шешіле береді. Онда мінекей сол мына кішкентай ғана үш бұрыш арқылы осы үш бұрышалқы пирамида ғой, енді оның төрт сипаты бар. Осы үш бұрыш арқылы енді бүкіл ғылымның бәрі кілт сонда. Кілт сонда. Яғни бұл уақыт. Үш бұрыш деген уақыт. Үш бұрыш уақыт. Енді оған сіз енді қалай жеттіңіз, көрдіңіз бе? Бұл жерде мен неге бұны қайта-қайта қайталап отқаным, мысалы сіз баста дәреталдың не екенін білмедіңіз. Сусияп көп қой енді, біз зиялы қауым дейді, сол зиялының бірі болдыңыз айтқанда. Жұртпен бірге әйтеуір, ақса әйтеуір, тос айтып, тойға бар. Бірақ өзіңізден өзіңізде енді сізде бір құштарлық пайда болды. Сосын сіз көріңіз бе, сол бос сіз бізге қосылуға келу үшін де, сіз 2 жыл сонан өттіңіз. Жалпы мен маңдай көз туралы менде ақпарат болды. Мына Россияның ғалымдары жазады. Еуропаның ғалымдары жазады. Ана айтады, көмек, арғы жақтан көмек дейді. Сонда айтатын мағынасы, адамдар көп сұрақтарды таба алмайды ғой жауап. Сонда айтады, сен маңдай көзің төменге подсознанияға түсіп, содан келіп барып, өзіңді қандай сұрақтар қызықтырады, соған жауап ала білу керек дейді. Бірақ та оның кітаптың ар жағында қалай істеу туралы бар ережеде, бірақ та оны алу өте қиын. Дұрыс жоқ деп айтуға болады. Енді қара, ол енді осы маңдай көз туралы кезін Тибетте болған. Тибет ең осындай діннің өздерінше жоғарысына жеттік, сондай халге келдік. Олар не істеген, әбден соны өз бір неде сондайлерден өттіре жаттығулардан өтеді, ең сонда маңдай кесе деген бұрынға. Солар көреді деп. Көрдіңіз ба? Ал енді қазақ халқында мына кезінде бұны қазір Еуропа халықтарда әсіресе орыстар жақ маламат дей деген бір сопылық жол болған. Ол маламат дейлікте кез келген адамның ғана рухани қуаттарының ауру осын соны өзіра сол алмасу тәсілін меңгерген. Міне көрдіңіз, ол не? Ол осы маламат дей деген біздің осы Яссауиымыз ізінен қалған осы маламат дей. Яғни сіз бұған келу үшін сіз әуелі мінекей қуат аласыңды меңгеру керек болды. Көрдіңіз бе? Сіз ананың бәрін біліміңіз бар, оның бәрі ізденіп, бірақ сізде қызығушылық пайда болды. Ол немен байланысты болды? Сіз өзіңіз мінекей сізге Алла тағаланың берген жанның 9 түрі болады. Сол жанмен байланысты. Кішіліктің 9 түрі болады. Ол мына индия халықтарының кезінде де, индияның ғұламалықтарында ол жазылып кеткен 9 түрі, ол мына әсіресе тәжіктер көп зерттеген. Енді бізге мынандай жанның түрі, жан өзі нәпсі ғой. Нәпсі. Сонда нәпсінің өзі, жан нәпсіден пайда болады, нәпсінің өзі 9 түрі болады. Бұны енді нәпсі 3 түрі болады деп, мына арабтар исламды соны байлап қойғанда, негізі нәпсі 9 түрлі болады. 8 түрлі сезім болады. Сол 9 мен 8-ді екі қоссаң, 17 санның құпиялығы осы 9 түрлі жан мен 8 түрлі сезімнің соның қуатының нақ жіктелген мына Абылайхан атамыз атыр, 17 санмен. Абылайхан атамыздың да. Енді соның бірінші мынандай жан бар, қағылез жан болады екен. Қағылез жан деген ол адамның қағылез қабілеті бар ғой енді. Бір нәрсені орындауға құштар, тез қағып алады, тез не қылады. Ол сол мына жанның әрекеті. Жанда, жан енді ол нәпсі болып белгіленді. Ал нәпсісіз біз өмір сүре алмаймыз. Екінші мынау қарекетшіл жан. Мына ол аз сөйлейді, ол оған мына білімнің де көп қарашы, ол мына қарекетке мына өнер адамдары сондай. Мына өнер адамдары ол көп сөзге тұмаға тұйып қалады, көп сөзге жоқ, ол амал жасайды. Мына ауыл адамдарында дағы да көбінесе мына мал бағып, ауыл шаруашылығымен айналысу, егін егу, осы мына қарекетшілдік жанды өсіреді. Ал жанның қарекетшілдігіне тәрбиелейді. Міне біздің қол еңбектің өзі. Сосын үшінші мына дінкәш жан болады.
Ол дінкашанды көресен, ол жан өзіне, ондай адам не керек екен не? Ол қан бір емен ізінет түзеді. Сол дінкастіктен, мына қазір біздің терроризмімізде, мына балдардың, жастарымыз аз батқаны, халықтың мәсіне осы дінкастіктен пайдаланады да. Жанның біз қалауын тауып бере алмаған кезде, ол дінкасшан сол қалпымен өмірден өтеді дінкас болып. Сосын төртінші діндар жан болады. Діндар жан деген қазір қарасаң, шында ол мынау сіз енді әбден өзіңіз жасыңыз келді, енді қолыңыз босады, сосын бар енді сіз ойлана бастадыңыз. Өзіңізге сондай бір жаңа бір не пайда, ой пайда болды, яғни сіздің жаныңыз қалады. Сөйтіп келсеңіз, кейбіреулер бар, діндар жандар бар, қазір осы мына фанат болып кеткен енді. Олар біз енді осы болды, біз жаңа жәннаттық боламыз деген деп, осы қазір масқапқа, көп тілге байланатқан, ол да нәпсін қалған діндарлық. Ана ол жанда тұрған негізі. Біз жансыз, біз ештеңе өзімізге әрекет қыла алмаймыз. Сосын 5-ші тілеуші жан дейді. Мына тілеуші жан деген, ол тілеуші жан біздің көбінесе тілеуші жандар, осы сабырлық бойын барамыз, мына қазақ халқында мына үлкен қарайлы ақсақалдар мінекей осындай мен көріп жеткен. Ол білімде басқа жағыда көп жетілмеген, бірақ ол ешқашанда өзінің жалпы жамандық тілемейді. Жұртқа жақсылық болса екен деп отырады да. Сондай өзі сондай тек біреуге жақсылыққа құмар, сондай пенделер көп. Жақсылық жасауға, ол тілеуші жанда тек саған болса екен дейді да. Мені Құдай құтқарар, сен тек саған болса екен деген ол тілеуші жан. Тілеушілік мінекей осы біз қазаққа тән мінездер. Сосын 6-шы елеңдеуші жан дейді. Бұл елеңдеуші жан деген әсіресе мына балдарда, жас балдарда пайда болады. Бірақ кейіннен біз ол елеңдеушілікті ана ол көбінесе есту қабілетін бірдеме тырс етсе анау не, біреу сөйтсе мынау не деп елеңдеп жүреді. Ол үлкендерде сол қалып қалған елеңдеу. Бірақ оның не екенін өздері түсінбей, әйтеуір бір нәрсені соны осы байқап қалғыш, көріп қалғыш сондай болады да, ақырында ол енді көбінесе мына әйелдер халқында ол ана шайтандыққа ауысады. Бәрін сезіп білгіш кәдімгі елеңдеу жан дейді. Сосын енді 7-ші мынау кірпияз жан болады. Кірпияз жан енді жасынан сондай өзі жиіркенішті, бір тазалыққа құмар, әр нәрсені кірпияз бар ғой, бұл да бір адамдық қасиет қой тектілік. Бұл да мынау сол мына жанның 7-ші түрі. Сосын 8-ші күрескер жан. Күрескер жан міне қазір біздің мынау саясаткер отырған мынау өз өзіне қалайда біз елді құтқарамыз, ананы өңірі партия құрып, басқа құрып, әйтеуір өз туралы ұмытып кетіп жүргендер, осылай қана жанда тұрған күрескерлікті, бірақ сол қалай күресудің десін шайтан ұмыттырып, олар кәдімгі тек қалайда біз енді мына билікті ауыстырсақ бір өзгертеміз халықты. Ол күрескерлік біздің жастарда да бар. Отырып алып кәдімгі ол өз ақыл жетпесе де сол жаңағы осындай бір күрескісі келеді отырады да мінекей. Бұл да біздегі ол қазақта бар қасиет. Күрескер жан мінекей болып. Ол көбінесе мына осындай күрескерден мына жындылыққа байланды да, ол мына жындар соны пайдаланған көбінесе мына жынды адамдар сондай болады да. Ол бас көзі демейді. Мына күрескер жан сол мына батырлар да соны шығады. Ел қорған. Ол енді өзінің болашағы деген, ол деген мына өлімнен қорқу деген ондай жоқ. Қалайда әйтеуір мынау өзінде сол жанында тұрған ақпарат қой. Ана дұрыстау керек, сол үшін ол күресіп бағады. Сосын енді 9-ші тозақтық жан. Тозақтық жан деген, ол енді тозақтық жан қазір қазақ халқының өз кезде бір 70-80% өзі тозақтық жанға байланған. Бұл не? Енді біз енді біз баста Алла Тағала бізге белгілі бір мынау өзіне таң, өзіне белгілі бір тағдырға жоба алды. Міне сізге сол жоба берілген. Сіз туған кезде қалайда осы мына бұрынғы кітабыңызға, жалғаныңызға, сол өзіңіз ата жетіде қауымыңызға байланысты соны меңгеруге берілген ғой. Сондықтан сіз соның арасында мына бір жаннан екінші жанға ауысу, осының ішінен сіз жетеуін меңгеруіңіз керек. Жетеуінен барып біртұтас бір жанды шығу керек. Міне 9 түрлі жан болғанмен де сол өйткені сіз мына тозақтықты, жаныңыздағы тозақтықты жою керек белгі.
мына сіздің мысалы жаныңыз көбісі қазір қарасаң мына білімді қай мына біздің назарбаевта отқан жандар тозаққа айналып кеткен, яғни қарсылыққа беріліп кеткен де, сосын сол тозақтық арқылы қалған бәрі ана өзі қалған жанның қасиеттерін сол тозақтық арқылы басқарып тұрады. Яғни ібіліс оны үнемі қарсылыққа бағыттап отырады. Бұл тозақтықтың арын. Сосын барып ол тозақтықты жеңгеннен кейін барып адамда өзі бір жаңағы күрескерлік пайда болады. Осы күрескерліктің өзі ақыл болмаса, ол өзіміздің сол Құдайды біз тыңдамайтын болсақ, Құдайдың есімін ұмытсақ, оның өзі бір жамандыққа, тозақтыққа байланып тұрады неге? Осындай кірпияздықтың өзі, бұл енді бұны әрі қарай тарқата беру керек, осындай жанның тоғыз түрі болады да, негізі жан өзі жеті ақ жан болады.